күндіз дұрыс ұйықтаудың жолдары бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы Түсті ұйықтауды әтеткен алдырған адамның денсаулығы жақсарады адам ағзасы тынығып қалпына келеді жұмысы жақсарады аурудан айығуын тезетеді. ағзаның вирус пен бактерияға қарсы тұруға күш қуатын арттырады ақыл ойды жақсартады бірақ мамандардың айтуынша күндізгі ұйқы немесе түскі ұйқы нормадан аспауы тиіс сонда ғана ағзаға пайдасы тиеді ендеше түсте қалай ұйықтаған жөн соны қарастырып көрейік көп те аз да ұйықтауға болмайды есте ұстар ең басты шарт түсте күндіз көп ұйықтауға болмайды мамандардың көпшілігінің айтатыны да осы мәселен ұйқы гигиена жөнін сарапшысы медицина жазушысы кира причардтың айтуынша күндізгі ұйқы он мен тоқсан минуттың арасында болуы тиіс жалпы күні бойы ұйықтау адамға өте зиян түсте аздап ұйықтаған ғана пайдалы сондықтан күні бойы ұйықтау мен түскі ұйқыны күндізгі шағын ұйқыны шатастыруға болмайды дейді кейбір зерттеулерде түсте екі сағатқа дейін ұйықтауға болады делінген бірақ ең дұрысы бір сағат ұйықтаған пайдалырақ дегенге саяды күндізгі ұйқының нормалық циклы 90 минутқа созылады бұл жерде айта кетерлігі адам осы уақыттың ішінде ұйқысы қанып тұруы керек егер терең ұйқыда жатып оянып кетсеңіз ұйқыңыз дұрыс қанбай күні бойы меңзең болып жүруіңіз мүмкін деп түсіндіреді причарт қай уақытта ұйықтаған жөн маманның айтуынша түскі сағат 13:00 мен 15:00 аралығы болған жөн бұл уақыт адамның маужырап ұйқысы келетін шағы ал денсаулыққа ең жақсысы ағзаның қалауын орындау одан кешірек ұйықтаған адамның түнгі ұйқысы мен биоырғағы бұзылуы мүмкін дейді құрметті көрермендер видеоларымызды соңына дейін көріп жүргендеріңізге алғыс білдіреміз денсаулығыңыз мықты болсын